Отан қорғаушылардың мерекесіне орай бүгін Шымкентте салтанатты жиын өтіп, онда әскери қызметкер сапына қосылған жас сарбаздар ант қабылдады. Сондай-ақ еліміздің қорған саласында кәсіби білігі мен тәжірибесін жоғары екенін көрсеткен және батылдық әрекеттермен танылған әскери қызметшілер марапатталды. Әзиза Қасқараова 15 жылдан бері әскери қызметкер. Отан қорғау тек ер азаматтардың ғана емес, нәзік жандылардың да қолынан келетін іс екенін дәлелдеп келе жатқан мақтаулы маман. Бүгінде құпия бөлімде қызмет атқарады. Нәзік жанды әйел азаматтар да өз отаны үшін шыдап беруге дайын деп ойлаймын. Физикалық тұрғыдан моральды жағынан өзінің отаны үшін, жер үшін жан қиюға дайын болу керек деп есептеймін мен. Бүгінгі салтанатты жиында Әзиза мінсіз қызмет үшін медалін алды. Сондай-ақ тағы 20-ға тарта әскери қызметкерді қала әкімі алғыс хатпен марапаттап, төсбелгі тапсырды. Ефрейтор Қасқараова Әзиза Жұматайқызы марапатталады. Қош жемектеріңіз. Мерекелік кеште көпшілік сақ пен ғұн дәуірінен бастау алатын бабалардың ерлік істері мен антына адалдық, отан қорғау үстіндегі ұрпақ сабақтастығы туралы сахналық көріністі тамашаларды, әскер қатарына енді алынған жастарды асқақ рухпен жігерлендіріп, отан алдындағы парызын адал атқаруға үндеді. Отан қорғау перзенттік парыз, мәртебелі міндет, еліміздің тыныштығы мен жеріміздің тұтастығын сақтау жолында қалтқысыз қызмет етіп жүрген ер жүрек жауынгерлеріміздің еңбегі ерен. Халқымыз антына адал, сертіне берік перзенттерін қадір тұтады. Биыл Қазақстан қарулы күштерінің құрылғанына 31 жыл, тәуелсіздік алған жылдардың ішінде қарулы құрылым кәсіби тұрғыда әбден жетілген, қорғаныс күші мығым әскерге айналды. Соның арқасында бүгінде олар қарсыласы жойқын шабуылдап, тегеуріні тойтарсыз беретін күшке ие болып отыр. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.